Жамбыл облысы Жуалы ауданына қарасты 4 ауылдың тұрғындары бірнеше жылдан бері табиғи газды күтіп отыр. Ауылдықтар амалсыздан тезек жағады. Себебі көмір қымбат, әрі облыс орталығынан тасу қиын дейді олар. Жалпы Жуалы ауданындағы 49 елді мекеннің 45-і газға қосылған. Қалған ауылдарға газ кіргізу үшін аймақтық энергетика басқармасы жоба жасап, құжаттарды сараптамаға жіберген. Жыл аяғына дейін жауабы келеді деп сендірді. Соған сәйкес бюджеттік өтінім беріледі. Егер энергетика министрлігі мақұлдаса, келер жылы құрылыс жұмыстары басталады дейді мамандар. Кезекті жаңағы полядан жинап атқан азаматтар да бар, жаңағы қапшығын алып сатып алып атқан да бар, әйет кезектің өзі мысалға. А көмірді айтпай ақ қояйық жаңағы. Оның мәселесі өте проблем. Жаңағы 25 мыңға тоннасын алса, 25 мыңнан көлік әкеп тұрады. 4 елді мекенге жеткізуші газ құбырын тарту 1 миллиардтан астам ақша болып тұр. Егер республикалық бюджетте бір жылдың ішінде бөліп қолдау табатын болса, аталған жұмысты 2024-тің соңына дейін аяқтаймыз.